Облыс әкімі Ғауез Нұрмұхамбетов облыс орталығындағы құрылыс алаңдарын аралады. Өңір жетекшісі бірінші жас өркен ықшамауданына барды. Мұнда Порфирьев көшесіндегі жаңа үйлердің жанындағы аумақ абаттандырылып жатыр. Пока первый слой асфальта положили, сейчас люки выровняем и будем второй слой ложить. Асфальттың астыңа қабатын төседік. Біраздан кейін екіншісін төсейміз. Осындай абаттандыру жұмысын Порфирьев көшесімен бірге Крылов көшесінде де жүргізу жоспарланған. Маңайды сазбалшық баспасы үшін асфальттың бірінші қабатын салып қоюымыз қажет. Үйлерге келетін болсақ, тұрғындар қоныстандырылған. Ал мына үй әлі бос. Бұл жерге әзірге жарық тартылмаған. Қала әкімінің айтуынша 144 пәтерлі баспанаға жарық осы аптада тартылады. Үйдегі пәтерлер бөлініп қойған. Баспананың қолданысқа тапсыру сәтінің кешеуілдеуі мердігер мөлдір серіктестігінің инженерлік желілерді дұрыс жүргізбеуіне байланысты туындап отыр. Сейчас надо смотреть качество, чтобы они качественно все эти работы завершили. Осы жерде құрылыс сервисі СК серіктестігі көп қабатты үй салып жатыр. Баспана 90 айында тапсырылуы тиіс. Облыс әкімі мердігерден құрылыс қарқынын сұрады. На сегодняшний день 12 каменщиков работает, идут по сроку, ну, 3 этажа осталось, ориентировочно через месяц должны коробку полностью закончить. Параллельно внутренние ведем работы. Качество удовлетворительно, то есть согласно проекту все берется. Аталған ықшам ауданда Альфа-Север серіктестігі 250 орындық емхана салып жатыр. Құрылысы 2021-де басталған нысан өткен жылы тапсырылу керек болатын. Бірақ мердігер тиісті материалдың кешіктірілуіне байланысты емхана сыртын уақытында қаптай алмады. Нысан қыркүйектің 30-ында қолданысқа беріледі деп жоспарланып отыр. Порядка 25 тысяч мы планируем выделить. Бұл емханаға 25 мыңға жуық адамды тіркеуді көздеп отырмыз. Бұл өзге емдеу мекемелеріндегі кезек санын азайтуға ықпал етеді. Қалада 3 мемлекеттік емхана бар. Оның әрқайсысы 70 мыңға жуық адам. Бұдан кейін Ғауез Нұрмұхамбетов Горки көшесіндегі үйлердің құрылысымен танысты. 202 квартирный дом у нас готов. 202 пәтерлі үй дайын, сыпырып жуы жұмыстары ғана қалды. 101 пәтерлі бір секциялы үйге қатысты айтар болсақ, мұнда әрлеу жұмыстары жүріп жатыр. Жұмысшы саны 60. Бұл үйді қазанда тапсырамыз. Мұна 101 пәтерлік үйде әрлеу жұмыстарымен 40 адам айналысып жатыр. Бұны да қазан айында өткізуді көздеп отырмыз. 202 пәтерлі үйге тиісті желілерді тартуға кірісіп кеттік. Аталған үй 90-ның 25-сінде тапсырылады. Жақын жерде, яғни Горки көшесінде абаттандыру жұмысы жүріп жатыр. Покупаем асфальт и делаем, да. Два дня подготовим и проезд обеспечен. Ну, до конца дороги. В один год, когда инженеры коммуникации сделали, провели водопровод, провели канализацию и сразу ложим асфальт. Это, ну, не совсем хорошо, наверное, да? Поэтому сегодня правильное решение город принял, что ложить только нижний слой. Чтобы на следующий год уже с учетом шероховатости, то, что сегодня где-то провалится, где-то, наверное, движение грунта будет. Потом уже это все можно будет поправить. Бұдан кейін өңір жетекшісі Жұмабаев көшесін жаңарту жұмыстарымен танысты. Бұл жерде асфальт төсеуісі қазан айында аяқталады. Окончательный слой положили асфальта. В этом году они должны закончить дорогу, сделать все съезды. Параллельно ведем работы по бордюрам, тротуарным дорожкам. Порядка 70% мы уже сделали. Каждые 10 дней будем ездить, поэтому я на этом объекте еще буду. Чекалов пен Мүсірепов көшелерінің аралығына благоустройство Север серіктестігі орташа жөндеу жүргізіп жатыр. Стробил, наружные связи проводим. Бұрғылау жұмыстары жүріп жатыр. Сыртқы байланыс желілерін тартудамыз. Құдықтар мен кәріз, жарық шамдар ауыстырылды. Облыс әкімі осы маңда 126 пәтерлі екі үйдің құрылысымен танысты. Инженер коммуникации, я думаю, сделали. Горячую воду подвели. Электричество подвели. По инженерным сетям все на 100% завершено. МАФ установили. Только у нас остался второй слой асфальта. Мына көп қабатты үйге қазан айында жедел саты орнатылады. Қарашада пәтер иелері қоныс тойын тойлай алады. Осы үйдің жанынан тағы бір көп қабатты баспана салынып жатыр. 90 пәтерлі нысан халық игілігіне 90-да тапсырылады. Здесь еще не до конца снесли дома. Сейчас работу ведем, чтобы освободить им пространство для благоустройства. Мещан орманында да абаттандыру жұмысы қызу жүріп жатыр. Осы мақсатта 3 гектардан астам жер бөлінген. У нас здесь футбольное поле мини. Мұнда шағын футбол алаңы, жаттығу құралдарына арналған жер және VMX алаңқай болады. Сондай-ақ волейбол мен баскетбол алаңдары, теннис корты мен балалар алаңқайлары салынады. Спорттық алаңдарға қоса ашық амфитеатрда орнатылады. Орман ықшамауданында Асти серіктестігі жайлы мектеп жобасы аясында 600 оқушыға арналған білім ұясын салып жатыр. Мы приступили в август. Ограждение, вот мы ставили видео, будет везде установить, освещение будет. Если сейчас геологи нам все сделают, мы будем уже котлован рыть, подготовка, и все, у нас полноценное строительство, полным ходом. Наша компания в Астане занимается в основном строительством школ.
Бұдан кейін облыс әкімі Береке ықшам ауданындағы 100 пәтерлі 6 үйдің жанын абаттандыру барысын байқады. Жалдамалы баспананың тапсырылуы созылып кетті. Инженерлік желі тарту жұмыстары аяқталып қалыпты, асфальт төсеу ісі бір ай көлемінде аяқталады. Надо сделать. Сможете, да? Осилите? Точно? Точно. 1 ноября надо закончить. Береке ықшам ауданында салынып жатқан мешіт маңындағы саябақта абаттандырылып жатыр. Кеспетасы төсілген, тынығу орнына терек, емен мен қылқан жапырақты ағаштар егіледі. Данаш Хамзина, Дария Пышмынсова, Александр Янсен, НТРК.